Егер балаңыз вундеркинд болсын десеңіз, маған беріңіз. Мен одан нағыз математикті шығарам. Менің есімім Арман Қабдошев. Мен менталды арифметика үйірмесінің жетекшісімін. Математикаға деген қызығушылық мектеп кезінен пайда болды. Ауылда оқып жатқан кезде сыныбымызда екі ғана оқушы болды. Сол себебі мен әр күн сайын дайындалып келуге міндетті едім. Кейін 4-ші сыныпта Әбу Дос Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаға мамандандырылған гимназия-интернатына оқуға түстім. Математикаға деген қызығушылығым ұлғая берді. Себебі бұл жерде оқитын білімді әрі дарынды балалардың арасында қалып қойғым келген жоқ. Әрдем дүкенге барған кезде сатушылардың шөппен санағаны мені өте таңғалдырды. Кейін университетке түсіп, жалпы Абакус туралы естідім. Абакуста мені интернеттен мағлұмат алып, өзін оқыдым, және де білімімді әрі қарай университетте дамыттым. Кейін аталмыш оқу орнында Малайзияда оқыған білікті адамдардан, мамандардан оқып, және Қазақстан халықаралық менталды арифметика мектебінің әдістемесімен толықтырып жатырмын білімімді. Менталды арифметиканы меңгеру арқылы назарды, фотографиялық жадыны, шығармашылық ойлауды, логикамен елестетуді, есту қабілетімен зейінді шоғырландыруды дамытуға болады. 4 пен 12 жасқа дейін адамның миының белсенді дамуы жүреді. Сондықтан балаларды оқыту осы кезеңнен жүруі тиіс. 12 жасқа дейін менталды арифметика оқуға болады, себебі баланың миы жақсы дамиды. Ал 12 жастан кейін уже менталды арифметиканы оқуға қиын болады, себебі адамның миы қалыптасып қойды. 100%-дан 5% ғана менталды арифметиканы 12 жастан кейін қабылдай алады. Ол математиканы тез қабылдаса, және немесе мысалы бір гений болса. Әбу Дос Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатында Қазақстан халықаралық менталды арифметика мектебінен мұқсаушылары сабақ беріп жатыр. Бұл әдістеменің ерекшелігі отандық әдістеме болып табылады. Авторлық құқығы Әділет министрлігінің зияткерлік меншік құқығы комитетінде ресми тіркелген. Менталды арифметика ол ой мен өмір жылдамдығы екенін басқаларға дәлелдей отыра, баланың ой өрісін жетілдіреді. Болашақта дені сау және табысты баланы қабілетті кішкентай гениді тәрбиелеуге мүмкіндік береді. Менталды арифметика оқытудың жалпы көп методикасы бар. Бірақ та ең негізгісі ол бізде Азияға келген, Қытайдан келген методикамен және де Малайзиядағы методикамен жұмыс істеп жатыр. Әрбір баланың меңгеру өзінің дайындалуына байланысты. Бірақ ол бір методикамен жақсы дайындалса, ол үлкен белестерге жетеді деп ойлаймын. Жарты жылдың ішінде 3 таңбалы, 4 таңбалы стандарды қосу мен азайтуды үйрене алады. Барлық методиканы оқу үшін 1,5-3 жылдай уақыт керек. Оның ішінде көбейту мен бөлу бар. Ол әрбір үлкен стандарды көбейтіп бөле алады және де қосып азайта алады. Әзірше мен бір әдіс бойынша жұмыс істеймін. Бірақ бала дарынды болса, ол осы менталды арифметиканы 1,5-2 жылдың ішінде меңгере алады. Осы әдістемені Қытайға, Малайзияға барып терең оқығым келеді. Кейін бір әмбебап әдісті шығарып алып, осы Қазақстанның балаларына оқытқым келеді. Осы менің үлкен арманым. Елбасы айтқандай, ел болашағы жастардың қолында. Мен дарынды жастарды қалыптастыруда өз үлесімді қосып жүрмін.